Мектептерде кеше гана согулган соңгу коңгуроодун соңу орны толмас кайгы менен аяктала жаздады. Атырау облусунда салтанатты шарадан чыга сала көлүк пен кортеж жасаган 20 түлөк жол апатына ушурады. Салдарынан бир окуучу жаракаттанып ауруканага түшкөн. Тагы бир жүргүзүүчү дарыгерлер бакылауна алынды. Кортеж жасап жолға шыққан түлектер Қызылбалық ауылында оқыған екен. Олар жол ережесін өрескел бұзып жылдамдықты асырған, тіпті кейбірі көліктердің терезесінен шығып айғайлаған. Кенет оқушылар мінген көліктің бірі апатқа ұшырайды. Жантүршігерлік жол апаты кезінде балалардың бірі машинаның астында қалып қойса, енді бірі рөлге қысылып қалған. Қайта оқушылар көмекке дер кезінде жетіп, оқушылар дәрігерлер бақылауына алынды. Артынша түлектердің барлығы полиция басқармасына жеткізіліп, ата-аналары шақыртылды. Қала аумағында мектеп түлектері көлік терезесінен денесін шығарған деректер сергек камералары арқылы анықталды. Оның ішінде Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 593-ші бабы бойынша 10 дерек, 615-ші бабы бойынша 2 автокөлік анықталды. Автокөліктерде болған 20 жасөспірім полиция басқармасына жеткізілді. Ақтауда да мектеп бітірушілер соңғы қоңырауды дәл осылай дүркіретіп атап өтпек болған. Жасөспірімдер мемлекеттік нөмірі жоқ көлік терезелерінен шығып ленталар желбіреткен. Ақтаулық полицейлер қоғамдық тәртіпті бұзған оқушыларды бірден анықтап, оларға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ал түлектерді тасыған көлік жүргізушілері әкімшілік жазаға тартылып, айыппұлдар қалады.